Ассалаумағалейкум алейкум бауырлар, интернетті іздеп үйреніңіздер бауырлар. Иә, шын, Яндекс болсын, Google болсын, Mail.ru болсын, Mail.ru енді көп ондай дамып кетпеген. Поисковик деген не? Поисковик сізге информацияны табуға көмектеседі. Әрине, орысша іздеген жақсы, бірақ енді орысша түсінбесеңіз қазақша мақалаларды іздеуге болады. Иә, менде Яндексте поискта тұр екен. Паблик осындай. Так. Онысы ұрып биология. Осылай шыға берді. Пятый класс. Осылай кез келген нәрсені осылай іздей беріңіздер. Найти болды. Барынша бірінші, екінші, үшінші сайттар. Олар көмектеседі. Енді жәліп қарай беру болды. Бір сайттан тұра бермеңіз, егер табылмасаңыз. Келтек осыны көреміз. Так, биологиядан осылай қарайсыздар, оқисыздар. Кез келген нәрсені интернеттен іздеп үйреніңіздер. Шынында білмейтін адамдар бар екен, соның ішінде мен таныстарым бар. Иә, былай қарасаң ол күлкілі емес, ол үлкен кісілер олар білмейді ондай. Сондықтан осы видеоны барынша таратыңыздар. Так, бұлар сайттар енді. Әр сайт иә материалдар салады сізге арнап. Иә, поисковик осыларды сізге көрсетеді міне, осылай кете береді. Келесі бізге мысалы Қобыланды батыр. Так, туралы мәліметін көрейік. О, бір Википедияны тауып береді міне. Осылай кете береді. Так, кейін көрдіңіздер. Әзірше, так, біреу, екеу, үшеу, так, екінші, үшінші. Кейін көрдіңіздер ме? Қазақша материалдар дамып келатыр, бауырлар. Мінекей көріп отырсыздар. Так, келесі ер төстік. Е, көрейік, бар ма екен? Міне, ер төстік бар екен. Шынында керемет. Так, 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 картинкалар бар. Я метражды бар. Так, ер төстік. Бұлай әлі дамымаған бізді әлі сондықтан. Иә, орысша түрі бар екен, қазақша ертегі. Кер, осылай қамбақшалы ертегісі дейді, көрейік. Сөйтіп ізделе береді, кез келген нәрсені интернеттен іздеп үйреніңіз. Адрес болсын, қала болсын, мекен болсын, кез келген нәрсе интернеттен табуға болады. Табылмайтын заттар бар, бірақ ол өте өте аз. Барлығын табуға болады. Google болсын, Яндекс болсын, екеуімен іздеп көріңіздер.